Шапағат. Ну-ка, шапағат. Рахат Байтулиевтің денсаулығы 5 жасына дейін сыр бермеген. Білдіршінің тамақтан улануы аяғасына жартылай сау болып қалуына әсер еткен. Дәрігерлердің ағаттығынан сырқаттанып тіпті сөйлеу қабілетінен де айырылыпты. Баласының дертіне дауа іздеп, анасының баспаған тауы бармаған жері қалмаған. Балам енді 5 жасқа шейін өте сондай активный сөйлей алатын бала болды. 5 жасында ауырды, қолына қасықтай алмай қалды. Почти где-то бір 2 жыл бойы қатты сырқаттанды. Кейін енді қараттық, емдеттік, сол кезде мына балаусағын циркі бар ғой, ол кезде балауса цирк етін. Сол кезде мына сары жылан бар, ол тоже королевский питон. Сол жаққа әшейін мынау тренировка ретінде апардық, сол кезде жыланды балам көрді. Соған как-то бейімделіп кетті, сонымен кәдімгідей дос болып. Рахат қазір 18 жаста. Халық арасында уда оғайтарат деп бекер айтылмаса керек. Ең қызығы кейіпкеріміз дертіне дауаны кәдімгі жыланнан тапқан. Өнерпаз бауырмен жорғалаушыны жанынан бір ел тастамайды. Мен жыланда сонда жұмыс істеу күнде сыртты. Балалар бәрін қостан күндерін көреді. Жас көреді сонда сүреді сүремін жыланда сонда. Оны айтты сонда жақсы. Жыланның есімі? Ескін атынан Шапағат. Шапағат? Неше жаста? Жасыны, төрт жасыны. Көпшілік дәл осындай жыланды көргенде мен сияқты үрейлене қараса, енді бірі үлкен үміттер күтеді. Ал Рахаттың ендігі арманы цирк ашып, ерекше жандарға көмек қолын созу. Тараздық талант иесі қайсар мінездің арқасында тұрақты жұмыс тапқан. Қайырымдылық шараларынан қалыс қалмайды. Әр мерекеге өз үлесін қосып, бүлдіршіндерге тәтті мен түрлі сыйлық тарту етеді екен. Қарттар үйіне барады, балалар үйіне барады. Қақтанау мартқа шығып, жұмыс істейді өздері, сөйтіп балаларды қуантады. Рахатты айта кетсем, осындай ерекше жастар өте көп. Мысалға Балқия ханым сол ерекше жастардың, балалардың жағдайын жасап, қолынан не келеді жаңағы? Ары қарай дамытуға сондай көп жағдай жасайды. Бірақтан сонда да үкімет тарапынан қолдау болса, барлығын мысалға бір адамның қолынан келе бермейді ғой. Аха, ерекше балалар өте көп. Қазір Рахат қос бауырмен жорғалаушыны қол қойреткен, циркте өзінің патша жыланымен өнер көрсетеді. Аймақтағы облыстық филармония циркі көрермендерінің көз айымына айналып отыр.